Дәрілік заттар мен медициналық бұйымдарды және техникаларды сыраптау ұлттық орталығы Алматыдан Астанаға қоныс аударды. Денсаулық сақтау министрлігіне қарасты ірі орталық бірнеше монополиялық қызмет көрсетеді. Оның ішінде дәрілік заттар мен медициналық бұйымдарды сыраптау және олардың қауіпсіздігі мен сапасын бақылау қызметтері бар. Мекеме жанынан өтініш берушілерді қолдау орталығы да ашылды. Онда орталық қызметін пайдаланушыларға бір терезе қағидасы бойынша қызмет көрсетіледі. Сондай-ақ дәрілерді сараптау мен сапасын бақылау қызметтерін ұсынатын портал жұмысы таныстырылды. Елбасымыздың тапсырмасымен үлкен Астанаға көшіп отырмыз. Ол жақта филиал қалды. Бірнеше функциялар сол жақта жалғасып жатыр, а негізгі сараптама осы орталықта өтеді. Жалпы қазір біздің орталықта енді осы Астанаға көшкен 200-ге жуық адамдар және бірнеше филиалдарымыз бар.